биікке мемлекет қана қойған. Мемлекетке қарсы сөйлеуге болмайды. Мемлекет өзі шешеді, мемлекет өзі бақылайды. Талқыладық, таластық. Конституция қабылдауға құрылтайларда айтылған идеялар. Конституциялық реформа президент 8 қыркүйекте жолдауда айтып кеткен идеясы. Бірақ сол кезден бастап жұмыс жүрді. Комиссия құрылды, мен мүшесі болдым. Аптасына бірінші рет тікелей эфирде жан-жақтан талқыланып, тікелей эфирден шыққан бір бөлек. Мысалы, қазір бүгін бара жатырмын, алдымен топпен жұмыс істейміз, әртүрлі бағыт бойынша сосын кіріп тағы да қараймыз. Сол себептен ешқандай асығыс жоқ. Біріншіден, бұл реформаны жасап жатқан адамдар сол 19 жылдан бастап барлығын зерттеп қарап жүр. Әртүрлі өткенде 5 құрылтай өтті. Құрылтайларда айтылған идеялар барлығы пісіп жетіліп, міне қазір конституция қабылдауға өзі дайын болып қалды деп айта аламыз. Сол себептен бұл жердегі асығыстық көріп тұрған жоқпын мен. Екінші, тағы да бір нәрсе айтқым келеді. Мен енді президент Тоқаевтың реформаларын бұрыннан бері қарап, енді біз қасында бір бағытта жүрміз ғой. Ұлттық сенім кеңесі мүшесі болдым, құрылтайдың мүшесі болдым. Біраз мәселені өзіміз айттық, талқыладық, таластық, сөзге келген кездеріміз болды. Мысалы, жергілікті басқару жүйесі, мынау сенат пен мәжілістің ортасындағы қайшылықтар, жалпы мынау мемлекетімізді конституцияның өзі көп адамдардың құқығын бұзуға бағытталған деп айта аламын. Сол себептен бұл мәселелер барлығы қалады. Мысалы, ең үлкен айырмашылық қандай? Бұрынғы конституция ол кеңес үкіметінің кезінен бастаған. Мемлекет барлығын өзі шешеді, өзі қояды. Және ол конституция ең бірінші биікке мемлекет қана қойған. Мемлекетке қарсы сөйлеуге болмайды. Мемлекет өзі шешеді, мемлекет өзі бақылайды. Мемлекет саған құқық береді, бірақ өзіне кепілдік алмайды, мысалы. Сондай нәрселер да. Саған міндет қояды мемлекет, бірақ өзіне кепілдік алмайды. Ал енді қазір бұл конституция қай жерден келе жатыр? Сол халықтың үнін еститін үкімет деп айтқан, мемлекет деп айтқаннан кейін бері қарай, міне, халық үнін айтады, бірақ мемлекет соны қазір іске асыруға заңды мүмкіншілік болмай. Себептен сол кезден бастап ол ой туындады. Және бұл президент Тоқаевтың кездейсоқ, кеше ғана ой келген реформалар емес, ол бірте-бірте сол 19 жылдан бастап келе жатқан идеялары.